Assalamualaikum, Yubet arnasında bizde Bek Sultan men suhbat. Bek Sultan bizde Keşe Adiyev'tin interviu çıktı, suhbatı çıktı. Nege Asqat'ı şeşiş oyunga şığarmağanı sol turalı kişkene sülüsek, ötkene alğaş kuramanı körgen kezde sen kördün mü basın alğaş kuramanı? Ama çıktı o 20 minit aldın. Sol tanğaldın mı, tanğalmadın mı? Tanğaldım negize. Anday İkinci tayma jospar degen sıyakta engildirge oyga kele bastadı. Bırak bunda bunda birinci tayım 0-0 bitirsek bunda ya bunday oyunda bırak ikinci tayımı kaldıru degen bir oy kelet misal şey. İkinci tayımı kaldırıp nesi var degen sıyakta oy geldi. Bırak Adiyev sol maçtan keyin baspüs maslahatında özü aytdı. Tağı bergen jarahatı boldu Türkmenistan qarşı oyunda da jalpı 20 minutta oynadı. Neges tağı öyrenge 20 minutta berim kebit. Bırak endi oyunu köründür özlerin 4-0 jeңilip atqandan keyin jıldan özgerister kerek boldu. 5 минутка шарып отырып сатып етті. Бұл кезде мен ойымша бұл жерде кішігім конфликтте болған шығар бәлкі. Не де ма? Оқу жаттығуында ма? Тағы берген Адиевтің арасында. Өйткені сол жаңа баспасөз мәселесі айтып отырсың ғой. Садыбек жалпы көрсеткіштер бойынша мықты болса мен соны шығарамын. Сол ғой. Абырой. Сол ғой мен таң қалғаным керекті матч. Өзі шетте ойнап отыр. Асқатты білесің енді. Kanca жерден de konflikt olsun, болмасын, bunday şeşuşu oyunlarda негізі менің ойым, енді адекватлы қарау керек, кешіру керек. Енді мен ойымша бұл Адиевтің айтқаны, жаттығуда Асхат өзін дұрыс көрсетпеді деген кезде мен енді Асхат ол жастан өтіп кетті ғой, негізі білесің ғой. Өткені жас емес. Дәлдеп қойған өзінікін. Қанша ұлт не Данияда мысалы көрдің, қандай нелермен сборныйма ойнадық, өзінікін көрсетіп қойды негізі. Бірақ енді мынандай матчта Асхатты шығармау көрдің. Ортада бізде пас бере алмады дейсің. 1 метр жерге балдар пас бере алмайды. Зайнудинов сондай разыгрышщий позиция. Ол Зайнудинов ше негізі. Вратар болу қалды ше негізі ше. Мен Жаржиня ол жерге барлық жерде ойнап па? Иә. Мен құраманы көрдім, мен де сен сияқты ойладым. Негізі екінші таймға дайыны, бірақ мен түсіндім, гректер екінші таймға бізге мұрша бермейтін. Басында айттым, я, гректердің формасы ондай болмауы да мүмкін, бірақ гректер соңғы матчқа дайындалғандай дайындалып шықты бізге қарсы. Негізі да, өзің бір ойыңды айтшы енді осы туралы. Неге сондай қателік шешуші ойындарда жібердік біз? Қателік дегенде бұл жерде қатты аса қатты қателік емес, жалпы ол қателік болмаса, тағы берген шықса да негізі. Енді үйтіп крупно ұтылмайтын едік деп ойлаймын мен. Біз жеңіп тастайтын едік негізі шын мәнінде. Сонымен қоса қазір дәл қазір біз мысалы осы видео түсіріп отырған кезде Люксембург пен Қазақстан арасындағы матч өтіп жатыр. Есеп 1-1 және Тағыберген мен Садыбеков қазір негізгі құрамда және Тағыбергеннің ассист болды Тағыберген дәл қазір. Менің ойымша Тағыберген үшін бұл соңғы ойын болуы әбден мүмкін. Ұлттық құрамада ма? Ұлттық құрамада иә. Неге келесі жылы бізде әлем іріктеуіне? Кем дегенде негізгі құрамдағы өз орнын аяқтайтын, өз орнынан айырылатын секілді ме деген ой туындап. Кім болады орны? Садыбеков. Шын мәнінде тағы бергенде иә бізде қалай ойыншылар мысалы Европада 18 жастан бастап 35-ке дейін топ деңгейде ойнайды ғой. Бізде 25-тен 32-33-ке дейін ғана жалпы ойнап бере алады да. Енді тағы берген жасы 33-те 10-та біз назарда ұстауымыз керек біз ғой. Жоқ, Қазақстанда 33 жастағы футболшы деген уже. Жоқ, мен оны аяқтайын деп жатқан. Жоқ, мен ойымым Асхат именно қазір 2 жыл 3 жылы бар әлі жақсы ойнап беруге. Бірақ осындай керекті матчта негізі көмектесетін ойыншылар. Мен бір реншім бар да өзім. Іштей бір реншім бар да. Неге шешуші ойында біз осындай бір өзгерістер істейміз? Асхат қазір лидер, оны бәріміз білеміз. Ордабасыда да лидер ол жігіт ше, ұлттық құрамада да лидер. Ол 1-0 ұтылып атса да мен Асхатты мысалы Ордабасыда білесің ғой, қанша жүрдім. Әшейін кәдімгідей бір қарап жас балаларға ойнайық дейді ғой. Ана балалар кәдімгі қанат шығып ше, барын салып ойнайды. Ол айтады, біз чемпион боламыз, әрекет істейік десең, алла тыңдайды. Асхат негізі сондай іштегі баяғы Танат Нөсербаев сияқты негізі лидер. Ол негізі Танат та кезінде Астанада да ұлттық құрамада да лидер болды, оны білесің сен. Асхат та тура сондай жалпы команда капитаны, бірақ енді сол гректерге қарсы мен дайын болмай шыққан шығар шын мәнінде. Енді Атырауда ойнады, оны замен қылды. Толығымен дайын келді ғой. Тағы берген енді құқығы бар, 45 минут аяқталды. Бейсебековтің орнына сол тағы берген 45 минут. 4-0-де енді ол өзі шықпаймын дегенде шығар ма жоқ? 45 минутқа сол кезде Садыбековті шығарды ғой, тағы бергенде емес.
Енді уже адеп түсінді деп ойлаймын мен уже. Шәп реніш болған сияқты ол үшін асқат. Мен мойыншы мен асқат болсам сүйіп. Жоқ, мен асқат орнына болсам 4-0-ден шықтым. Мысалы, қош шықпайтын едім. Несесін? Уже настрой жоқ та бағана. 4-0 оны бәріміз түсініп тұр гректер. Үйде бір гол салса, мейлі бір 2-0 болса да, бірдеңе қылып отыр, бірақ 4-0 оны уже бірінші таймнан кейін бәріміз түсіндік. Ол Қазақстан уже қиналады ары қарай. Мен енді хейт деп отқан жоқпын қазір. Көрермендер. Жақсы ойыншылар. Просто реншіміз да қазір дәл қазір мысалы осы подкаст болып отқан кезде грузиндер шықты. Грецияны пенальтимен ұтып. Соны көре алмай отырмыз десей. Ішім ашып отыр мен. Грузиндерге қуаныштымын. Бірақ іште ішім ашып отыр да не деген үлкен елміз. Бірақ үлкен ел бола тұра. Мынандай ақшамыз бола тұра да мысалы. Біз осындай евроға шыға алмай отқанымызға уже 2004-тен бастап па? 2 жылдан бері десек. 2 жыл емес. Мысалға Лиль конференция болмағанда біз сол күйі мысалы маңына жоламайтын едік. Ұлттар лигасы болмағанда біз сол күйі жоламай кететін едік. Ұлттар лигасы келіп бізде кішкене шанс. Біз анау еуроға іріктеу. Енді жолаттық қой. Өйткені Словенияға қарсы ойын жалпы сол кезде біз жақынырақ болдық негізі. Өйткені ол жақта бір ақ матч бір жеңіс қана келген. Ал бұл жерде 2 ойын 2-2 деген мысалы мақта қарсыластар гректер грузиндерді көрдік. Я гректердің жалпы ойынды өз бақылауда ұстағанымен грузиндер қарымта шабуылдармен өзінің ойынымен жалпы тактикасын қолданып ойнады. Байқап тұрсаң, екеуі де мықты. Ал бұл жерде енді Қазақстанда шыны керек сәл үміт өте аз болды. Екі ойынға жалпы қиындау болды. Ал бая грузияны құттықтаймыз. Шынымен де керемет ойнады. Грузиндер я кәдімгідей тактикасы сол 120-ға дейін 0-0 ұстау, одан кейін өйстіп қақпашысы негізі өте керемет. Грузиндерді құттықтаймыз. Енді тағы да бізде бір өкінішті жағдай жастарымыз біздің. Мен білетін сол жастарымыз әлі бір матч ұтпады. Үміт артып отқан қазір сол жастарымыз. Енді сен футбол саласында жүрген жігітсің ғой енді. Жоқ, ойынды сен қазір барып көрдің ғой, бірақ осыған дейін жастарымызда бір матч ұтпады ғой, білесің ба? Шотландиямен неше ойнағанын біл, есіңде? Дома ойнады. Дома, жаңбыр кезде ше. Сол кезде неше ойнағанымыз бар. Енді жастарымыз қазір осындай деңгейде, хотя бы олар маңына жолай алмай отыр да, олар қазір основной не составқа түскен кезде маңына жолайды деп ойлайсың ба сол жастар? Әлі ешкім тұрып тұрған жоқ. Сайтып отырмын ғой, жаңағы біздің елімізде 21 жастағы футболшы өте сирек жалпы ұлттық құрама шақырылады да 21 жастағы. Мысалы ең жас кім бізде? Чесноков Асрамқұловтар. Самородов кезінде 24-23 сондай жаста да. Ал 21 жасқа дейінгі әлі дайын емес. Единственный біреу Сейдахмет кезінде, білесің ғой? Жалпы мынау ойынды көрдім ғой. Сейдахмет енді үміт. Сол кездер үміт еді ғой негізі. Үміт сақтамады. Былай қарап тұрсақ, ойынды көрдім сол Қазақстанның Венгрия. Қалай болды? Жиак, екі команда допты өз бақылауында ұстайды, жалпы допқа ере кету пайызын көрсеткенде бірдей. Бірақ дегенмен де бізде андай айырмашылық, яғни разница істейтін футболшы жоқ та. Индивидуально теріп кететін ба алда? Иә, былай бүйтіп өзіне ойынды алып. Десе де былай бүйтіп жоқ жерден бір пас шығарып жіберіп ше, допты қабылдаған кезде де допты қабылдап бірден пас. Креатив жоқ. Креатив сол бүйтіп айырмашылық істейтін ешкім жоқ. Ондай деңгейдегі футболшы жалпы байқалмады. Бізде сол жай ешқандай тәуекелге бармай өте сақ ойын, қорғаушылар бір біріне пас асырып тұрады. Венгрлердің қорғанысы мындай тасамал сияқты түк ешнәрсе өте алмады біздің. Жоқ, бізде момент болды ма? Мен көрмедім енді ол. Болды негізі. Мен шотты көрдім. Айбар деген өзіміздің досымызға жаздым, не істеп жатырсың дегенім, Алматыға келдім деп. Сол кезде бүйтіп түсіріп жібергені бар. Мен ұмытып кетіппін ойнап жатқанша. Суретке түсірді да ойындамын деген жат. Ар жағынан шот көрініп қалды да. Е-мае, бүгін ойын екен ғой деп шотты қарадым да. Не болып жатыр деген сол тағы да үйде 3-0 бір өзіміз профессионал футболист болмасақ та айту оңай деп ойлайды ғой негізі. Бірақ енді айту оңай болса да футбол саласында жүрдік, балалар тәрбиеледім да мен енді. Негізі сәлі, по-моему, структура футболын ауыстыру керек ау бізге. Менің өз ойым, енді Құдай қаласа оны басқа бір сұхбатқа шақырар мені. Жақында сендер соққы және гол деген сияқты сол кезде толығымен ойымды жеткізіп, мен толығымен примерін айтып бере аламын, не істеу керек, қандай өзгерістер. Ол мына жастарға емес, қазіргі U13, U14, U15 бар ғой, сол жерден өзгерту керекпіз. 5 жылдан кейін, 6 жылдан кейін, шамамен бағана Қуат Хамидтің интервьюін оқып қалдым бір жерде.
6 жастағы балдарға акцент қой деп отыр ғой негізі. Ол енді тым ұзақ, бірақ 13-тен бастап қазір 16 жастағы балдарға дейін қазір сол акцентті қою керек та. Топпен басқаша жұмыс істеу керек бізше. Креатив керек бізге. Исламхан сияқтышы. Енді қа Исламханның жай-жай орын басқан Оразып қой. Оразыптың стилі енді зато алда бол негізі жылдамдау кішкене. Бірақ сондай ойыншылар бізге көп керек негізі. Креативный пас бере алатын. Апординг жоқ қой. Былай қарап тұрсаң. Идис бір асқатымыз бар, ол да шықпады ғой. Асқатта негіз былай опорник емес қой, былай. Центральный полузащитник қой. Иә, кинжо қаз бізде енді железный опорник болып жүр ғой негізі. Жоқ, енді жалпы карьерасында деймін. Иә, иә, иә. Бейсебеков те бар, бірақ Бейсебеков те неше түрлі позицияда ойнады, былай бүйтіп, онда опорник деп. Барлық жерде ойнап шықты ол да, иә. Иә, ой, қорғаныста, шабуылда, бәр жерде, бәр жерде. Вратар болып қалу керек ол да, иә, вратар болып қалды енді. Бірақ енді Абзалда енді сәтсіз ойнады сол кездесуде. Жалпы 3 ауысым болды ғой. 3 ауысымды түсіндік қой. Кім қандай деңгейде ойнаған сол кездесуде ше. Жалпы тағы да сол гректерге қарсы ойын десе алатын болсақ. Бірақ бұл жігіттерге енді мен шыны керек ешқандай ренішім жоқ. Бізге жалпы үміт сыйлады. Енді жалпы деңгей жоқ, ешкімнің реніші жоқ біз жігіттерге ше. Бірақ соңғы этапқа келген кезде мысалы Словениямен де қарсышы мысалы әңгіме жоқ, ұлттық құрамамыз мықты ойнап жатыр, бір неміз жоқ ше, сөзіміз жоқ, бірақ ана бір жетпейді да бірдеңе ше, жетпейтіні ол біздердің жастардың ана Мбаппе сияқты жұлып кететін Дембеле дегендер бар ғой, соңғы моментті жұлып бір гол сыйлап андай бір тойлап кететін моменттеріміз жоқ. Абатымыз өте керемет, бірақ қазір көп андай внимание қазір СМИ сояққа кеттік, Турцияға ауысқаннан кейін ше, Абаттың енді жасы қазір уже жас емес негізі ше, бүйтіп айтады бізге қазір Бека болашақ керек, болашағымызды өзіңде бір кішкене осындай идея бар ма, қалай өзгертуге болады, өйстіп біз айтып жеткізіп может тыңдар бір жерде тиктокта кесіп шығар, не керек бізге қазір жастарға? Футбол ауқымы ұлғаю керек бізге ше, өйткені мысалы бізде әлі де футболшылар аз, өйткені он мыңнан іріктелетін мықтылар керек бізге, былай қарап тұрсаң. Ол үшін енді мен бұл арманым, енді ол жай ғана орындалуы мүмкін емес шығар. Әрбір аудан орталығында футбол мектебі құрылу керек. Аудан орталығында. Ауылдарда ма? Мысалы қандай, Мойынқұма ауданы да, Мойынқұма ауданында бір мектеп. Шуға біреу, мысалы Шымкентте қандай бар? Седьмая қалада бар енді, білмеймін мен. Жетісай қазір шығып, Жетісайда ашылып жатыр. Осында ше мысалы. Үлкені кейбір балалар шыны керек жаным ашиды. Мысалы ауылдық жерлерде жазады, мен Қайратқа ойнағым келеді, қалай болады екен Қайратқа барсам деп ше. Айтамын, ей сен футбол мектебінде қатыстың ба, жарыстарға жоқ деймін. Біздің ауылда футбол жоқ дейді просто. Біздің ауылда ауданның орталығындағы адамдарда сондай проблема болып тұр да. Ауқымдылықты үлкейту керек. Әр балдық. Не ол менің арманым. Ал былай мысалы футбол орталықтарда дейміз ғой, ол жерде 30 бала бір возрастта да мысалы. 30 балада бір футболшы шықса жақсы. Негізі ол өте аз да. Сол әрбір аудан, енді бәріміз адамбыз ғой. Әрбір мысалы Алматы дейік, мысалы Қайратта отқан бір бала, сосын Талдықорғандағы бір бала. Енді екеуі айырмашылық бар ғой, дегенмен де бәріміз адамбыз ғой. Екі қол екі аяқ деген сияқты. Бір сәл мысалы жолығып кетсе, сәл таланты бар футболшы шығып қалса да, ол да жалпы үлкен өзгеріс әкеледі ғой біздің футболға. Иә. Жалпы ең болмағанда бір алаң мектеп, жарыстарға қатысып өз өзін көрсетіп, кейін U17, U19, U21 бәрін ойнап, міне көзге түсіп шығатын керемет мүмкіндік болса екен дейміз да. Сонымен қоса бәрібір де бізде футболшылар аз. Жалпы бірінші лиганың ойындарында мен жүргізіп отырамын. Жалпы жүргіземін. Жастар бар ма көзге түскен? Жоқ, жастар әзірге. Бір қандай креатив, бір сонша матч жүргізіп біреу түспеді ме көзге? Шыны керек, енді Қайратта бар. Жоқ, Қайратты енді түсінеміз, ол бүкіл Қазақстанның ең мықтыларын жинап алады. Бірінші лигада менің ойымша осы маусымда Қайраттан басқа ешкім жоқ па? Бірінші, екінші орын алып кетеді ау. Мен әзірге енді трансферлерді де көрген жоқпын басқа, мысалы бірінші лигадағы мықты командалар бар ғой. Осы екінші футбол мектебі емес, басқа клубтарды айтып жатырмын. Сол командаларда әлі трансферлер болған жоқ, бірақ дәл қазіргі жағдай бойынша Қайраттың жастары жарып тұр, жарып тұр, бірінші екінші орын алып кетеді. Олар барлық возрасттар алып тұр, олар негізі жарып тұр. Саутов дейді, Бағдат дейді, жалпы фюджелта да көрдім,
Менде бир эки баш жогору ар командадан же. Ал шын мәнинде өтө мыкты оюнчулар. Энди алар бүгүн Казакстан эриктирилген го. Бүгүн Казакстан мыктылар жыйнап жүйүп эриктирилген. Биринчи лигада сонун болсо айтпакчы өзгөрүш болду. Казыр эн жаш футболчуларга үлкен мүмкүндүк туруп тур негизи. 2006 жылы 2006 жылы балы 2006дан кийин тууган лимит э? 2 я, бал 2 бала негиз курамда ойноо керек бир команда міндетті түрде. Менде сол 2006 жылы жигиттерге мүмкүндүк дәлелдес мисалы ше. Мүмкүн 2006дан бизде бир топ футболчу чыгып калат чыгар. Сондай үмүт бар шыны керек. Биринчи лигада ойноп, бирок жалпы футбол деңгээй өтө төмөн эрине. Сол ой биз ана жасай алмайт мисалы салыстырмалуу түрде. Жо, негизи айтуу да оңой, истеу да оңой. Бул жерде акча бөлүнүп турго негизи. Сонун негизи дурус жетсе, дурус жеткизип, дурус адамдар шын көңүл менен төбөдө жаткан адамдар караса, мисалы аудан акимине, кала аким болсун, облус аким болсун приказ берсе да, мисалы, эй, мындай аударылып атыр бюджетке, давай аул футболун дамытайык деген сыяктуу бар го, негизи истеуге болот. Биздикилер мен билем, мен кошо аны айтайтын болсоң бүтпейт ол аңгеме ше. Биздин жаштарга да байланыштуу мисалы, канчалыкты эмгеккор мисалы ше. Жок, жаштар бар. Мындай да, менин аны күнгө улуттук курамга отулган кезде зам улуттук курамада ойноткан балдарга эмес, Адиевке да эмес. Бул жерде ше. Бул жерде менин түпкү проблема сол детский футболумузда, балдар футболумуздагы проблема көрүндү да аняка барып. Бир баламыз жокто косуп, азыр оюнду өзгөртүп жиберетин же. Түшүндүң ба? Бәрі жоқ, шалдан бөлек. Андай единственный сол Чесноков көзге түсті басында, білесің, бір штанга тегіз көрініп тұр да, бір бар да кішкене. Тағы екеу, үшеу керек та, сондай түсіндің ба? Бір-біріне көмектесетін. Анау тартып алдап қашып кеткен кезде уже ана защитер қорқа бастайды. Ей, мынаны жауып жатқан кезде мынау шабуылдап, уже уайым, защитада уайым пайда болса, олар уже артқа шегіне бастайды да. Ау, керектер спокойно жүр, Чесноковты бір егер жапты, Чесноковты қойды да. Сол үшін ойым негизи менин оюм казыр сени тыңдаймын курметтүү көрөрмендер сиздер жазып кетсеңиздер Беканын айтып турганы ауылдагы аудандардагы футболду жаш балдар арасында футболду дамытып соган көңүл бөлүп бир 5 жыл бою ауыл футбол деген бир не аудан дейш, аудан айтпесе ауылда башка да проблемалар мисалы бирөөндө газ жок свет жок дейт да бирок аудан ар бир аудандар толгунда бирөө болсо 20-30 ауылды бириктиретин че автобустан барып келип жүрө берет да, сабактан кийин. Сонун болсо бул мүмкүндүк кой. Биз мисалы мамлекетте ар адамга мүмкүндүктөр бирдей болуу керек го. Мисалы ауылдын балдарында келе алмайт кала. Жок, бирок бизде арыстан келип жүр. Жок, бизге арыстан Ленгерден келип жүрдү. Мисалы булар соңуна чейин барылат деген сөз да. Бул канча каржы, убакыт. Ленгерден эмне үчүн мисалы бир мектеп ашып коймаска дегендей. Жолгон. Эң болмаса сол 15-16 жашка дейин. Сосын мамах орда басқа иректелип-биректелип мыңнан долбарлар келет да сол кезде. Жо, мындай кылу керек. Казыр, казыр эсиме түштү. Аудан орталыгындагы эң жакшы баланы, мисалы орда басы келет, мына баланы аламыз дейт. Мисалы орда басы футбольный казыр биз проект дайындап жатырк. Орда басы бүкүл Шымкенттеги футбольный школалардын неси болот. Центр болот да, түшүндү? Лучшылар орда басына келет. Каз сону биз программаны дайындап жатырк. Облус спортко тапшырабыз. Конечный орда басы болот да. И сол балага стипендия берилүү керек, түшүндүң ба? Аудан орталыгында мыкты бала болот го, результат көрсөтүп жаткан. Орда басы келет да, болду, сен менен жакында контракт жазабыз дейт да. Стипендия берип койсо, менин оюмча мотивация болот. Сен прикинь, аулдун баласысың, саган орда басы келип айтты, келеш жылы алабыз или бир айдан кийин алабыз. И казырден баштап аудан орталыктарында ауылдагы балдарга лучшыларына 50-60 миң теңгеден 15 жашар, 14 жашар, 16 жашар балдарга зарплата берип жүрсө, ата-анасы да сене бастайт. Эй, мына бала уже акча алып келип атат, давай ата-анасына көзү карас өзгөрөт. Мындай го, футболчу болот, ол футболдан кийин келет. Оны башка жумушпен жумсайт, сабагы бар, үйүндө акешеси кредит төлөйт, анау билесиң го, энди проблема бүтпөйт. Уайым сол нагрузка психологический балага да түшүп кетет. Негизи ата-ананын андай болот го, күндөлүктү күнкөрүшүн зорго таап келип аткан кезде баласы футбол ойнотуп уже жигит 18 келген кезде ал акча таппайт. Сол кезде ол негатив балага да түшөт да. Мына жерде сондай разгрузка деген сыяктуу жасап баштап көрүү керек. Негизи көп акча кетпейт. Осы идеяны төбөдөгү аткан жигит агаларыбыз болсо жигиттер деп агаларыбыз болсо бир кабылдап көрүңүздөр аудан орталыктарында көп да акча кетпейт го мисалы негизи э
Bir Жетісайдан бір екі балаға 120-200 мың беріп отса, Мақтарал ауданынан сондай 15 жасар оны бір 200 мың үш балаға беріп отса, бөлмеші, бәрінде мотивация, оның қасындағы балалар сол сияқты тырысады ғой, ақша алу үшін, зарплата алу үшін. Иә, өз өздерін дәлелдесе әрине, ол екінші лиганың, бірінші лиганың командасына қосылып, сол дубль дейді ғой, дубльге кіріп ойнай берсе де болатын сияқты деп ойлаймын. В общем, енді Бека, менің идеям сол. Senin ideyeni de tındadık Audan'ın. Jalpı, ya. Dürüst aytdın. Jalpı bu jürde bu Buxaralıq sport deydi ğo. Akimlerge de çıtqı görsəngə yaxşı da, ötkəndə Buxaralıq bu mana bizim məktəbdə 50 bala sport pen aynalış jür deydi. Yəni bizdə elə yürüşkə diyavola deydi ğo məsəl. Ya ya ya. Məsəl kim qanday bala məsəl жаман сәрекеттерге барады. Қол бос іш пысқан деген сияқты да. Мен сондай сияқты мысал беріп да. Сол одан қайта бос уақытын сол күнде спортпен, сабақпен, иә. Спортпен, иә, жалпы кейін көп балалар да айтады, әділетсіз футбол, не үшін мен Алматы ана мынау деп жылайды кейбір балалар. Мен ондай балаларға айтарым. Мысалы, Ордабасы қалмай қалды, мәселен, ше? Дубльне алмай қалды, тұяқта мысалы коррупция болды. Сен бар басқа клубтар, Арысқа бар, Мақтаралға бар, Таразға бар, Ақтөбеге бар. Жалпы сен амайдамайды. Сен талант болсаң, егер сен талант бір бас жоғары болсаң, жәндік тұрып, любой тренер алады. Өйткені оларға нәтиже керек, бірінші кезекте. Ал сен бір дие болсаң, әрине бұл жерде мүмкін сөзді басқа біреудің сөзі шешіп кетеді. Жоқ, енді мынандай бар ғой, мысалы Арыс дейсің, басқа команда Түркістан деген командалар ғой. Олардың өзінің жинақталған составы бар. Шеттен бір бала келсе, Орда болса, Алмай болса, одан мықты болу керек. Қиын да ол, конкуренция, иә, конкуренция керек. Бірақ ол енді мақұл, ол бітпейтін проблема ол негізі. Негізі түпкі идея менің ойымша 13 жастан 17-18-ге дейін балаларға стипендия сияқты қою керек аудан орталығында ше. Неге болмайды? Таңыз жегізат күтіп кетті отырсың ба? Иә, сонымен қоса басқа спорт түрлері де жалпы қапаланады оған мысалы ше. И жалпы кәдімгі мысалы екінші лигада ойнаған командаға кәдімгідей жұмыс ретінде кәсіби спорт дейміз ғой. Олар енді жас балалар әуесқой жай былай мектептен бөлек бүйтіп жүрген балалар да. Ал мысалы екінші лигада ойнадың ба, бірінші лигада ойнадың ба тіпті ше. Мысалы да жаңа Гордты ойнатқандарға да айлық береді негізі. Сондай клубта кәдімгідей өзіңнің жұмыс ретінде істеген адамдарға ғана ақша беру керек, ал былай балаларға жай ғана экипировка, жалпы хотя бы поездкалар тегін болсаң, оларға сол жеткілікті сегілді менің ойымша. Жоқ, менің ойымша жоқ, стипендия беру керек. Ол енді мысалы сен жақсы оқисың да мектепті? Иә, жақсы оқисың, жақсы оқығаныңа сен стипендия аласың, еще грантқа түсесің. Футболды да сөйту керек. Жоқ, қақай разы, футболды сондай. Менің ойым сол, бір сол проектті істеп көру керек негізі. Біз Тұранда бастағанбыз істеп жүргенде баяғыда. Ол жүзеге аспай қалды. Қазір Ордабасымен, Құдай қаласа, кеше президенттің алдына да кіріп Ордабасының осы жобамызды тапсырайын деп отырық. Енді Ордабасыдағы жас балалар бар ғой, U12, U13, әр мықты өзінің бозысына балаларға стипендия сияқты Құдай қаласа қоямыз. Мысалы, стипендия алма, мысалы. Автобус ал, мысалы, ақша жол пулын төле, мысалы, Европада сондай ғой. Ақша берін, айлық бермесе де, жолын төрейді, киімін, жалпы ішкен, жеген, бәрін өздері алады ғой. Максимум сөйтсе, ал былай ақшамен ол құрдымға апарады, жақсылыққа апармайды деп ойлаймын, мен өз пікіріммен. Сіз көрдің ба? Сен сөйтіп айтып отырсың. Жас балалар ақша көрмей 18 деген кезде талант болып тұрады, білесің ғой. Бірақ олар сұра. 4-5 миллион теңге зарплата алған кезде ана бала уже жындық болады. Ал ол бала жас кезінен стипендия алып жүрсе, ол уже неге? Адам жалпы ақша мәселесі ол бала мысалы нашар болса, аз ақша болған кезде ол көрінбеуі мүмкін де. Көп ақша алған кезде бәрі білінеді. Ақша шын бейнеңді көрсетеді. Енді бұл философияға кетіп қалды. Бұл философияға кетіп қалды, бітпейді. Жарайды, құрметті көрермендер, сіздер өздеріңіздің шын ойларыңызды, қандай идеяларыңызды бар комментарийдің астына жазыңыздар. Біз оқимыз, ол жерден идея аламыз, оны төбедегі адамдарға ұсынып көреміз. Біз кішкене жақындаумыз енді бір қадам ағаларымызға. Сіздер жазсаңыздар, біз сол идеяны төбеге жеткізе аламыз. Сол үшін сіздер де жазыңыздар, біз де өз ақылымызды айтып, Қазақстандағы жастар футболын өзгертуге жігіттер тырысайық бәріміз бірге. Сіздермен бірге болған Арман Пырманов және Бека, саған үлкен рахмет. Осындай саған да рахмет. Осындай қонаққа келдің ғой бізге. Осындай ойыңды айтып отқаныңа рахмет. Хош, сау болыңыздар.